Саламатсыздар ма окуучулар. Бүгүнкү өтөтүн сабагыбыз катнаш жана пропорция тарабындагы эки сандын пайыздык катнашын табуу такырыбы. Сабактын максаты сандардын пайыздык катнашын таба билүү. Катнашта бөлүндүнү пайызбен өрнектөө үчүн бөлүндүнү жүзгө көбөйтүп шыккан көбейтиндінің мәніне пайыз белгісін тіркеп жазу керек. Бірінші сан, екінші санның қанша пайызын құрайтынын табу үшін не істейміз? Мысалы, 4 саны 5 санының қанша пайызын құрайды деген есеп берілсін. Ол үшін бірінші санды екінші санға бөлу керек. Яғни, бірінші санымыз біздің 4, екінші санымыз 5. 4-ті 5-ке бөлеміз, нәтижесінде 0,8 шығады. Немесе 5-тен 4 бөлшегі шығады. Екінші, осы шыққан бөліндіні 100-ге көбейтіп, шыққан мәнге пайыз белгісін тіркеп жазамыз. Шыққан мәніміз біздің 0,8. Демек, және 5-тен 4 бөлшегі. Демек, осы 0,8-ге 100-ді көбейтіп, нәтижесінде 80 шығады, оған пайыз белгісін тіркеп жазамыз. Немесе 5-тен 4 бөлшегі. 5-тен 4-ке 100-ді көбейтеміз. 5-пен 100 бізде 5-ке қысқарады. 4-ті 20-ға көбейттік. Нәтижесінде 80% шықты. Демек, 4 саны 5 санының 80% құрайды екен. Келесіде мысалдар қарастырайық. Бірінші мысал. Картоптың өнімділігі гектарына 150 центнер. Көгөністікі гектарына 200 центнер. Картоптың өнімділігі көгөніс өнімділігінің қандай пайызын құрайды деген есеп. Біз бұл есепті шешу үшін алдымен 150 санының 200 санының қанша пайызын құрайтындығын табамыз. Ол үшін не істейтін едік? Бірінші, біз бірінші санды екінші санға бөлетін едік. Яғни 150-ді 200-ге бөлеміз. Нәтижесінде 0,100-ден 75 шықты. Екінші қадамда 0,100-ден 75-ті 100-ге көбейтеміз. Сонда пайда болғаны 75%. Демек, картоп өнімділігі көгөніс өнімділігінің 75%-ын құрайды екен. Жауабы бізде 75%. Келесі мысалды қарастырамыз. Келесі мысалымыз. Картоп өнімділігі гектарына 80 центнерден гектарына 150 центнерге көтерілді. Картоп өнімділігі қанша пайызға көтерілді? Бұл есепті шешу үшін алдымен 1 гектардағы картоп өнімділігі қаншаға көтерілгендігін табамыз. Ол үшін үлкен шамадан кіші шаманы шегеріп есептейміз. Демек, 150-ден 80-ді азайтамыз. Сонда гектарына 70 центнерға көтерілген екен. Шыққан шама бізде гектарына 70 центнер. Алғашқы шама гектарына 80 центнер. Енді 70-80-нің қанша пайызын құрайтынын есептейміз. Ол үшін екі қадаммен есептелетін білесіздер. Бірінші қадам 70-ті 80-ге бөлеміз. Яғни 0,875. шығады. Екінші қадамымыз жаңағы шыққан мән 0,875-ті 100-ге көбейтеміз. Нәтижесінде 87,5 шықты. Және соңына пайыз белгісін тіркеп жатамыз. Демек, картоп өнімділігі 87,5 пайызға көтерілген
Жауабы 87,5%. Енді тақырыпқа байланысты келесі дей тапсырмаларды орындаймыз. Бірінші есеп. Тік бұрыш, толық бұрыштың қанша пайызын құрайды? Біз білеміз, тік бұрыш 90 градус, ал толық бұрышымыз 360 градус. Ендеше осы 90 градус, 360 градустың қанша пайызы екендігін есептеуіміз керек. Демек, біздер 90-ды 360-қа бөлеміз. Нәтижесінде 0,125 шығады. 0,125-ті 100-ге көбейтеміз. 25 пайыз белгісін тіркеп жазамыз. Демек, тік бұрыш толық бұрыштың 25 пайызын құрайды екен. Келесі тапсырмамыз. 10 килограмм ауада 8 килограмм азот және 2 килограмм оттек бар. Бірінші, азот ауаның қанша пайызын құрайды? Деп сұрайды. Екінші, оттек ауаның қанша пайызын құрайды? Бұл есепті шығару үшін, яғни бізде азот 8 килограмм, ал ауа 10 килограмм. Осы 8 килограмм 10 килограммның қанша пайызын құрайтындығын, және оттек 2 килограмм, ауа 10 килограмм, 2 килограмм 10 килограммның қанша пайызын құрайтын есептейміз. Бірінші, 8-ді 10-ға бөлеміз. 0,8 шығады. Ендеше, пайызға айналдыру үшін 0,8-ді 100-ге көбейтіп, пайыз белгісін тіркеп жазамыз. 80 пайыз. Екінші есептің шешімін табу үшін, 2-ні 10-ға бөліп, нәтижесі 0,12 шығады. 0,12-ні 100-ге көбейтіп, 20 пайыз деген жауабын аламыз. Демек, азот ауаның 80 пайызын құрайды, ал оттек ауаның 20 пайызын құрайды екен. Келесі тапсырманы орындаймыз. Сыныпта 20 оқушы бар. Ер бала саны 12, қыз балалар саны барлық оқушының неше пайызын құрайды дейді. Есепті шығарайық. Біз алдымен қыз балалар санын анықтап алуымыз керек. Біз барлық оқушы санынан ер балалар санын азайтамыз. Яғни 20-дан 12-ні азайтып 8-ді таптық. 8 қыз балалар саны. Енді осы қыз балалар саны 8, барлық оқушы саны 20. 8-20-ның қанша пайызын құрайтын білу үшін 8-ді 20-ға бөлеміз 0,14 шығады. 0,14-ті 100-ге көбейтіп 40 пайыз, яғни қыз балалар саны барлық оқушылар санының 40 пайызын құрайтындығын есептеп таптық. Сабақты қорытындылау мақсатында төмендегідей тапсырма берілген 50 пайыз. 4 саны 8 санының 50 пайызы. 2-ден 1-дің пайызбен өрнектелуі 50 пайыз. 25 саны 100 санының 50 пайызы. Жазыңқы бұрыш толық бұрыштың 50 пайызы. Осылардың ішінен қате мәліметті анықта дейді. Тексеріп қарайық. 4 саны 8 санының 50 пайыз болама. 4-ті 8-ге бөлем, 2-ден 1. 2-ден 1-ді 100-ге көбейтсек, 50 пайыз. Дұрыс мәлімет. 2-ден 1-дің пайызбен өрнектелуі. 2-ден 1-ді 100-ге көбейтеміз. 50 пайыз дұрыс мәлімет. 25 саны 100 санының 50 пайызы болама тексеру үшін 25-ті 100-ге бөлеміз. 4-ден 1. 4-ден 1-ді 100-ге көбейтсек 25 пайыз шығады. Яғни бұл қате мәлімет. Келесі жазыңқы бұрыш толық бұрыштың. Жазыңқы бұрыш бізде 180 градус. Толық бұрыш 360 градус. 180-ді 360-қа бөлеміз 2-ден 1. 100-ге көбейтетін болсақ 50 пайыз дұрыс. Оқушылар, сіздерге бүгінгі тақырыптарыңыз бойынша өздеріңіздің білімдеріңізді толықтыру үшін қосымша ресурстар тізбесі ұсынылып тұр. Сондай-ақ,
өз беттеріңізбен орындау үшін ұсынылатын қосымша ресурстар тізбесі де берілді. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау, саламатта болыңыздар.